отыра қойыңдар. Ал, балдар, бүгін сабаққа түгел кеттік па барлығымыз? Иә. Бізде кім жоқ сабақта? Ибрахим және Кәусар, иә? Екеуін белгілейтін боламыз. Ал қалғанымыз түгелміз ғой, балдар сабақта, иә? Ал түгел болсақ, балдар, бүгінгі жаңа сабағымызды бастаймыз. Бізде қазір қандай сабақ, балдар? Қазақ сабағы, иә? Ал қазақ тіл сабағынан бізде бүгін ашық сабақ өтеміз. Ал бізде бүгін жаңа тақырыбымыз қандай, балдар? Екен, иә? Ал балдар, біз жаңа тақырыбымызды бастамас бұрын не істейтін едік? Ең алдымен біз өткен тақырыптарды қайталап аламыз және де үй тапсырмасы тексеріп аламыз, иә? Ал балдар, біз өткен сабағымызға шолу жасау арқылы өтілген тақырыптарды бір есімізге не істейміз? Түсіріп өтейік, иә, балдар? Ал қазір балдар, біз өткен тақырыптарды есімізге түсірмес бұрын қазір біз топқа бөлініп отырмыз, иә? Ал балдар, мына жерден әр топта бізде топ басшылар бар ма еді? Бар еді, иә? Әр топ басшылар тезірек келе қойып, тобымызды атын жариялап алайық, иә, балдар? Ал Аяла тобының аты қандай екен? Өнерлі балалар. Өнерлі балалар екен. Ал бізде Аяланың тобы өнерлі балалар тобы болды. Ал бізде Бақдәулеттің тобы қандай екен? Сенімді балалар. Сенімді балалар тобы екен. Жарайсыңдар. Қанеке сендер бүгінгі білімдеріңдер. Ақжан Сая, сендер қандай топ? Көңілді балалар тобы атандыңдар, иә, балалар? Көңілді балалар. Ал Аружан, сендер қандай топ болды? Ақылды балалар тобы болды. Жарайсың. Орнымызға отырамыз. Ал балалар, біз өз тобымызды атап өтейікші. Бізде бірінші топ атымыз қалай болды? Сенімді балалар тобы. Ал одан кейінгі тобымыз бізде? Өнерлі балалар тобы. Одан кейін бізде? Ақылды балалар тобы және көңілді балалар тобы болды, иә? Ал балалар, өз тобымызды не істейміз бүгін? Қорғап шығатын боламыз, иә, балалар, иә? Ал енді бізде тобымыздың атын жариялап алдық. Ал біз өткен тақырыбымызға шолу жасау арқылы біз өтілген тақырыптарды есімізге түсіріп алады екенбіз. Ал балдар, сендерге өтілген тақырыптармен жұмыс жасау барысында өз-өздерің не істейсіңдер? Бүгінгі сабақта өз-өзімізді бағалап өтетін боламыз, иә? Бүгін балдар өздеріңді бағалау парақшасын сендерге қазір ұсынатын боламын. Осы бағалау парақшасы арқылы сабақтың соңында әр оқушының біз несін бағасын білетін боламыз. Ержігіт ала ғой. Біз бағалау парақшасына балымызды қалай қою керек екендігін қазір әр тапсырма барысында қай тапсырмаға неше балдан екенін сендерге айтып отыратын боламыз. Сол тапсырмаларға қарай өздеріне тиесілі балды не істейміз, балдар? Қойып отырамыз, иә, балдар? Барлығымыз алып қояқ бағалау парақшамызды? Ал жарайды, алған болса, ал енді осы мына жердегі тапсырмалар орындау барысында біз өз бағамызды аламыз. Ал кеттік, балдар. Бізде қазақ тілінде біз күнделікті ережелерді не істейміз? Қайталап отырамыз, иә? Ал бізде неше септік бар? Қолымызды көтеріп жауап бере қоямыз. Ал Жансая айта ғой. 7 септік бар. Қандай атап өтейікші? Атау септік, ілік септік, бар септік, табыс септік, жатыс септік, шығыс септік, көмектес септік. Дұрыс атадың ма, балдар? Жарайсың. Бір бал өзіңе қосып қой. Ал зат есім дегеніміз не еді бізде, балдар? Арена қайта ғой. Зат есім дегеніміз заттың атын білдіретін сөзді зат есім деп айтамыз. Сұрағы кімде? Кімне? Бір мысал келтіріп өтейікші?
Мысалы, парта. Не? Парта. Парта, иә? Демек, парта бізде қандай сұраққа жауап беріп тұр? Не деген сұраққа жауап береді екен. Ал барыс септігінің сұрағы мен жалғаулары, иә? Барыс септігімен сұрағының жалғаулары. Шынар айта ғой. Барыс септіктің сұрағы кімге, неге, қайда, жалғауы қаге, қаке. Барыс септік нешінші септік біздер септікте? Үшінші септігі жарайсың отыра ғой. Өзімізге не істейміз? Бір балда қойып отырамыз. Ал одан кейін бізде көмектес септігінің сұрағы мен жалғауы бар бізде, иә? Бағдәулет айта ғой. Көмектес септігінің сұрағы кіммен, немен, жалғауы мен, бен. Жарайсың отыра ғой. Ал одан кейін бізде есімдік дегеніміз не дейді? Есімдік бізде басқа кім жауап береді екен? Есімдік. Жансая айта ғой. Есімдік дегеніміз зат есім, сын есім, сан есім, етістіктің орнына жұмсалатын сөздерді есімдік деп атаймыз. Есімдіктер кім, не, кімдер, нелер, қандай, қай, қанша, неше, нешінші, не істеді, не қылды, қайтты сұрақтарына жауап береді. Жауап береді. Жарайсың отыра ғой. Өз балыңды белгілеп қоя ғой. Ал сын есім дегеніміз не бізде? Сын есім. Ал Қуаныш айта ғой. Сын есім заттың сапасын, сынын, түрін, түсін білдіреді. Түрін, түсін білдіреді. Ол қандай сұраққа жауап береді деген? Ол түрін, түсін білдіргеннен кейін қандай сұрақ қоямыз? Қандай түс? Қандай қай? Деген сұрақтарға жауап берді және қандай түс дейтін болса, қызыл түс дейміз, иә? Ал жарайсың отыра ғой. Өз балыңды белгілеп қоя ғой. Бізде неше сөз табы бар дейді балдар. Неше сөз табы бар бізде балдар? Шынар айта ғой. Атап өтейік, иә? Зат есім, сан есім, сын есім, етістік, есімдік, үстеу, шылау, одаға еліктеу сөздер. Еліктеу сөздер. Дұрыс айттың ма балдар? Жауабы дұрыс, иә? Өзіңе бір балды қосып қоя ғой. Ал одан кейін бізде тағы не өткен екенбіз балдар? Тәуелдік жалғаудың жіктелуі дегеніміз не дейді? Кім айтып түсіндіре қояды екен бізде? Ал Аружан айта ғой. Тәуелдік жалғаулары үшке бөлінеді. Көптік, жіктік, септік. Олар бірінші жақ мен, екінші жақ сен, сыпайы сіз, үшінші жақ ол. Үшінші жақ ол, иә? Демек, бір мысал келтіріп өтсекші, мысал үшін өткен шаққа. Өткен шаққа. Мен сабаққа бардым. Мен кеше сабаққа бардым дейтін болсақ, бұл жерде біздің іс-әрекетіміздің қай уақытты білдіріп тұр? Өткен кеше болғандығын, іс-әрекетіміздің өткендігін білдіріп тұр екен, иә? Демек, бұл бізде өткен шақ болады екен. Отыра ғой Аружан. Ал балдар, біз өтілген тақырыппен таныс болдық па? Есімізге кішкене болса да түсті ма балдар өтілген тапсырмаларымыз? Кішкене болса, күнделікті үйде не істейміз? Өтілген тақырыпты қайталап жүруіміз қажет екен, иә балдар, иә? Ал жарайсыңдар. Ал бізде одан кейін тапсырмамызды орындау барысында біз жаңа сабағымызды бастаймыз. Ал бізде жаңа сабағымызды бастамас бұрын біз қазір қандай тақырыптармен таныс болып жатырмыз балдар? Дұрыс айтасыңдар, жарайсыңдар балдар. Бізде сөз таптарымен танысып жатырмыз. Біз қандай сөз таптарымен таныстық? Зат есім, сан есім, есімдік, үстеу, шылау, одаға еліктеу сөздер. Еліктеу сөздер. Ал балдар, біз осы күнге дейін қай сөз табымен қазір шектеліп тұрмыз? Біз қазір шылаумен өткен сабағымызда шылаумен танысқан едік, иә? Ал бүгін біз балдар қай сөз табымен танысады екенбіз? Сөздермен танысатын екенбіз балдар. Ал бізде одағай сөз табы бізде нешінші екен? 8-ші одағай сөз табымен бүгін танысады екенбіз. Ал балдар, біз одағай сөздер. Ал біздің бүгінгі сабағымызды балдар мұқият зер салып жаңа сабақты істеп аламыз балдар. Түсініп алады екенбіз. Жаңа сабақты түсіну барысында бізге тапсырмаларды орындау қандай болады балдар? Өзімізге жеңілдеу
болады, иә, балдар, иә? Ал одағай сөздер дегеніміз бізде, балдар, толық мағынасы болмайды екен, балдар. Одағай сөздердің толық мағынасы бола ма екен, балдар? Толық мағынасы болмайды екен. Және ол дейді, заттарды, құбылыстарды, әрекетті нақты білдіре ме екен, балдар? Нақты заттарды айта ма екен? Ол нақты заттарды, құбылыстарды айтпайды екен, иә? Ал одан кейін, балдар, тек қана адамның әртүрлі көңіл күйін және сезімін білдіреді екен. Немесе жан-жануарлардың қаратылған жан-жануарларды біз өзімізге қарататын болсақ, немесе жан-жануарларды шақыратын болсақ, сол одағай сөздерді қолдану арқылы біз не істейді екенбіз? Жан-жануарларды шақыруға болады екен. Ал одан кейін сөздер өз жануарларды шақыру барысында немесе адамның көңіл күйін, оның адамның қасында жан-жандағы адамдарға өзінің көңіл күйін білдіру барысында осы одағай сөздерді не істейді екенбіз, балдар? Қолданады екенбіз, иә? Ал балдар, одағай сөздер бізде көңіл күй және шақыру және жекіру деп нешеге бөлінеді екен, балдар? Үшке бөлінеді екен. Қан атап өтейікші, қандай? Көңіл күй, шақыру және жекіру одағайы болып үш топқа не істейді екен? Бөлінеді екен, иә, балдар? Ал бұл жерде, балдар, әрқайсына тоқталып өтетін болсақ, көңіл күй одағайы деп тұрғанымыз адамның, қазір айтып өткенде, адамның көңіл күйі, мысал үшін. Па-шіркін, бүгін қандай? Па-шіркін, бүгінгі ауа райы қандай деген сияқты. Ал аяла, бүгінгі сенің көйлегің өте керемет екен десек, бұл жерде одағай сөздер адамның көңіл күйін біліп тұрмыз ба? Ол біліп тұрмыз, иә? Ал одан кейін бізде шақыру одағайы бар екен. Мысалы үшін бізде жылқыны не деп шақыруға болады? Ермек. Қырау деп оларды шақыруға болады екен, иә? Ал осы сияқты сөздерді бізде қандай одағай болады екен, балдар? Шақыру одағай болады екен. Ей, бұл менің орным, кет. Ей, бұл менің орным, кет дейтін болсақ, бұл жерде одағайымыз қайсы болып тұр? Жекіру одағайымыз. Ей, иә? Ей, деп оны не істеп жатыр? Оны өзінің жекіру сөзі арқылы өзінің не істеп жатыр? Оны қасынан кеткенін қалап жатыр, иә? Жарайсыңдар, балдар. Тұра қойыңдар. Ал, балдар, одағаймен таныс болдық па? Одағайдың толық мағынасы бола ма екен, балдар? Жоқ, болмайды екен, иә? Одағай нешеге бөлінеді екен, балдар? Үшке. Қандай? Жекіру одағай болып үшке бөлінеді екен. Ал, одан кейін, балдар, біздер сабағымызды, мынау бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты болып табылады екен, иә, балдар, иә? Ал, балдар, біз оқулықпен не істейді екенбіз? Жұмыс жасайды екенбіз, балдар. Ал, оқулығымызды ашамыз, дәптерімізді ашамыз. Бүгін күн нешесі, балдар? Мамырдың 12-сі. Жаза қоямыз, балдар. Мамырдың 12-сі. Ал, балдар, бүгінгі күні жазып алған болсақ, оқулығымызды ашып, кімге бұйырады әдісі арқылы сандарды таңдау арқылы жүзеге асады екен. Әр топтан екі оқушыдан не істеп шығады екенбіз, балдар? Әр топтан екі оқушыдан оқып шығады екенбіз. Ал, жазып болған болса, 40-шы жаттығуды ашайықшы, балдар. 40-шы жаттығуды ашамыз. Ал, қай топ бастайды бізге? Сенімді балалар тобынан бастайды, балдар, иә? Сенімді балалар тобынан. Ал, Бақдәулет және Тамир оқи қойыңдар. Асау тайым бермеді ғой, ашым мені кернеді ғой. Ой! О,
бұл жерде одағай бар ма? Бар. Қайсы? Ой. Ой, дұрыс айтасыңдар. Ал жалғастырады бізде өнерлі балалар тобы. Ренат және Аяла оқи қойыңдар. Аяла бастай қой. Тарбыл жылан шақпады шақ. Табанға сап таптағанда. Бұл не болып тұр бұл жерде? Деген одағай сөзі. Одағай сөз болып тұр, иә? Ал бізде жалғастырады, бізде ақылды балалар тобы жалғастырады екен. Айбар бастай қой. Аружан жалғастырады. Шыбық алып ешкі қуып. Шаршады мен кешке жуып. Одағай қайсы бұл жерде? Екен, иә? Ал оны жаттығымызды аяқтайтын тобымыз бізде Қуаныш және Жансая. Жансая бастай қой. Жеңшіктер бұл да ағайды. Оқымадым одағайда. Қап, иә? Ал бұл жерде қап дегеніміз не болып тұр? Одағай болып тұр. Қандай одағай деп айтсақ болады екен бұл жерде? Қап дегенімізді. Көңіл күй демек бұл жерде адамның көңіл күйінің болмай тұрғандығын білуге бола ма балдар? Болады екен, иә? Ал отыра қойыңдар. Түсіндік пе балдар одағай сөздерді қай жерде қалай қолдану керек екендігін? Кішкене болса да түсіндік пе балдар? Ал балдар, сендерге кішкене бір ескеріп айтып өтетін жайт балдар. Одағай сөздер сөйлемнің басында қолданылатын келетін болса, сөйлемнің басында кездесетін болса, бізде одағай сөзден кейін не қойылады екен? Үтір қойылады екен. Ал одағай сөзіміз сөйлемнің ортасында келетін болса не болады екен? Леп белгісі ма? Екі жағынан да не қойылады екен? Үтір белгісін қояды екенбіз. Ал одағай сөзіміз сөйлемнің соңында келетін болса не қойылады екен? Соңында келетін болса, одағай сөздің алдына не қойылады екен? Үтір белгісін қояды екенбіз. Жарай ма балдар, түсінікті ма? Ал түсінікті болса, ары қарай тапсырмамызды жалғастырамыз. Бізде кейінгі тапсырмамыз 41-ші жаттығу, иә балдар, иә? 41-ші жаттығуды аша қояйықшы. Берілген тақырыптардың бірін таңдап, диалогке түсіңдер дейді. Сөйлеу мәдениетін сақтайды екенбіз. Қанеке 41-ші жаттығуды ашамыз. Аштық па балдар 41-ші жаттығуды? Бізге не берілген екен? Ана тілі арын. Қандай мақал берілген екен балдар? Ана тілі құрметте деген бізге екі мақал берілген екен. Ал осы мақалдың біреуін таңдау арқылы біз не істейді екенбіз? Диалог құрады екенбіз, иә? Ал бізде ақылды балалар тобы бастай қойыңдаршы диалогтарында. Кім бастай қояды? Чинара мен Нұрайша. Біз таңдағанымыз ана тіліңді құрметте. Нұрайша, сен өз ана тілің қандай тіл? Менің ана тілім қазақ тілі. Қазақ тілі, иә? Жарайсың. Ал бізде одан кейін сенімді балалар тобы қай мақалды таңдар едіңіз? Жансая? Дамир. Ана тілі арын бұл мақалын таңдадық және оған не ұғамыз? Қандай диалог құрар едіңдер? Дамир, сен ана тілінен басқа тілдерді жақсы көресің бе? Иә, оларды жақсы көрем, меңгергім келеді. Бірақ өз ана тілім өзіме қатты ұнайды. Ана тіліміз өзімізге қатты естеліккен балдар, иә? Ұнайды, иә? Өз тілімізді ешкімге бермейміз, иә? Жарайсыңдар, отыра қойыңдар. Ал біздер кейін диалогты жалғастыра қояды екен. Көңілді балалар тобы диалог жалғастырайықшы. Жарқынай? Ане, екеуің. Диалог құра қойыңдар. Ана тіліңді құрметте, біз осы тақырыпты таңдадық. Сен ана тіліңді жақсы білесің бе? Әрине Жарқынай, мен өз ана тілімді жақсы білемін. Ана тілімізді, өз ана тілімізді білмесек ұят па балдар? Ұят, иә? Өз тілімізді қашан есту керекпіз біз? Білуіміз керекпіз, иә? Және құрметтеу керек екенбіз, иә? Бізде өнерлі балалар тобы. Диалог. Шынар.
Шынар және Аяла. Қандай диалог тұрар елде? Қай тақырыпта, қай мақалда? Ана тіліңді құрметте. Шынар, сен өз ана тіліңде еркін сөйлейсің бе? Әрине, Аяла, мен өз ана тілімде еркін сөйлей аламын. Жарайсыңдар, отырамыңдар. Ал балдар, біз барлығымызға өз ана тіліміз ұнайды екен, иә? Бүкіл топтар қай мақал таңдадыңдар? Ана тіл мақалын таңдаған екенбіз, иә? Демек, балдар, біз өз ана тілімізге деген бұл неміз балдар құрметіміз, иә? Былайша айтқанда, өз ана тілімізді біз әрқашан есе керекпіз, балдар. Құрмет және мақтан тұту керекпіз, иә? Ал жарайсыңдар. Ал балдар, өздерінің бағалау парақшаларына барлық топтың да тапсырмаларын дұрыс деп есептейміз, және 2 балдан бағалау парақшаларына белгілеп қоя ойындар. Қойдық. Белгілеп алдық па, балдар? Ал белгілеп алған болса, дәптерімізді аша қоямыз, иә, балдар? Дәптерімізді ашамыз, және де бізге 42-ші жаттығуды ашамыз. 42-ші жаттығуда бізде па, шіркін және әттең, ойпыр-ай деген не берілген екен, балдар? Қандай сөздер бұлар? Тақтаға қарайықшы барлығымыз. Бізде қандай сөздер берілген екен? Ойпыр-ай, бұлар қандай сөздер, балдар? Удағай сөздер. Дұрыс айтасыңдар, балдар. Демек, біз не істеу керек екенбіз осы удағай сөздерге? Удағай сөздерді қатыстырып, не істеу керек екенбіз? Сөйлем құрау керекпіз. Ал сендерге уақыт бере қояйын. Дәптерімізге тезірек жазамыз. Бұл жерде одағай па шіркін. Әттең, мен оны жоғалтпағанда. Бұл жерде одағай әттең. Ойпыр-ай, менің анам қандай сұлу. Ойпыр-ай. Ойпыр-ай, бізде одағай екен, иә? Бір мысалыңды тақтаға жаза қойшы келеді. Білінде болып жаза қойсын, иә, қалай? Қандай сұлу. Бізде одағай, жаңа мен сендерге ескертіп өттім, иә, балдар? Одағай сөйлемнің басында келетін болса, не болады деді? Одағайдан кейін не болады екен? Үтір болады екен. Отыра қояйық. Ал екінші Қызыл дипломмен бітірсем ғой. Әттең, мен бүгін сабақтан 4 деген баға алып қалдым. Ойпыр-ай, біздің қала қандай керемет еді. Қандай керемет еді. Жарайсын, біреуін жаза қой. Міндетті түрде дәптерімізге жазып ала қоямыз. Қанекей, кәлмен тексеріп өтейінші, барлығымыз жаздық па? Керек жаздық па? Ал балдар, тақтадағы тапсырманы жазып болған болса, кішкене сергіту жаттығуын орындап жіберейік, иә, балдар, иә? Белгілеп алған болса, біз ешісіңіз балдар, бірлесіп, бір топпен, демек өз тобымызды не істейміз? Қорғаймыз деген сөзде, біздің тобымызға қандай тапсырма келсе де, не істеп шығамыз? Өз тобымызды қорғап шығып тырысады екен. Ал дайынсыңдар ма, балдар? Ал дайын болса, біз әр топтың тапсырмаларымен сендерге қазір бере қояйын. Бізге кітап оқулығымызда 43-ші жаттығуды бізде көңілді балалар тобы аша қояйықшы. 43-ші жаттығуда сөйлемдерді одағайы бар сөйлемдерге айналдырып, не істеңдер дейді? Жазыңдар дейді. Алақай, елбасымен кездесеміз. Аға, мұныңыз жақсы ақыл болды ғой. Қарағым-ай, білмейді екенсің
әттең, шіркін ағылшынша еркін сөйлесем ғой деген сияқты өздерін тағы да басқа одағай сөздерді не істейміз? Қосып жаза қоямыз. Ал сендерге көңілді балалар тобының тапсырмасы. Ал ақылды балалар тобының тапсырмасы бізде оқулығымызда 44-ші жаттығуда шақырайық. 44-ші жаттығуда жаңылтпашты оқып, жатқа дәптерімізге жазады екенбіз. Және ол жердегі қай сөзді? Ақ деген сөзді не істеу керек екенбіз? Сын есім және шлау қай қатарда сын есім және қай жерде оның шлау екендігін не істеу керекпіз? Ажырату керекпіз. Сын есім мен шлауды өттік көп олдарбыз? Ертіге ажырат аламыз ба? Жарайсыңдар. Өздері тоқтарымен орындай қойыңдар. Ал бізде өнерлі балалар тобы бар екен, я? Өнерлі балалар тобымен қазір біз жұмыс жасайтын боламыз. Ал сенімді балалар тобына мына жерге мынаны ашып қоя қояйық. Сенімді балалар тобы. Ал сенімді балалар тобының тапсырмасы мына жерге сөздерді не істеу керекпіз? Мына сөздер бізде шатастырып берілген. Кішкене арқасын кілелеп тұс-тұсына не істейміз? Жабыстырып, оны не істейміз? Сәйкес сендіреді екен бізде. Маркер болса маркермен, карандашпен сәйкестендіріп білеміз бе балдар? Ойланып тапсырманы орындаймыз. Ал бізде қай топ еді? Өнерлі балалар тобына тапсырмамыз. Дайын болып қалды ма тапсырмаларың? Қазір дайын болып қалса. Өнерлі балалар тобының тапсырмасы. Іс-әрекеттің мезгілін, мекенін, сын қимылын білдіретін сөз табы не деп аталады? Айша. Дұрыс екен, не балдар? Бір балдар не істейміз? Қосып отырамыз. Ал екінші сұрақ кетті. Үстеуге қойылатын сұрақтар. Қашан, қалай, қайда? В нұсқасы қанша, неше, нешінші? В нұсқасы қашан, қай, нелер? Бізде тек өнерлі ғана, өнерлі балалар тобымен тапсырманы орындап жатырмыз, иә? Ермен қайда болды? Қашан, қалай, қайда? Қашан, қалай, қайда? Үстеуге қойылатын сұрақтар. Дұрыс екен балдар? Дұрыс екен, иә? Ал ары қарай тапсырмамыз. Көп нүктенің орнына тиісті шлау сөзді жаз және елдің болашағы ойлаған жөн. Елдің болашағы үшін немесе деген немесе туралы. Шынар айтады. Елдің болашағы үшін ойлаған жөн. Үшін ойлаған жөн. Елдің болашағы туралы ойлаған жөн екен, иә? Ал одағай сөзді тап дейді. Аял айтады. Бәрекелді. Бәрекелді дейді. Дұрыс па екен? Дұрыс екен, иә? Ал бізде тапсырмамыз. Ойпыр-ай, қауып алған жоқ па? Сөзіндегі одағай сөзді тап. Ренат. Ойпыр-ай. Ойпыр-ай, жарайсың. Дұрыс екен, иә балдар? Және бізде соңғы сұрағымыз. Қап, мен не білдірдім? Сөзінде одағай кездеседі ме? Иә, жоқ, немесе екеуіне де жатпайды. Аял айтады. Иә, бұл жерде қап деген сөз одағай болып тұр. Көреге. Дұрыс екен, иә балдар? Ал бізде өнерлі балалар тобына 6 сұрақ берілді. Нешеуі қате болды? Біреуі қате болды екен, иә балдар? Ал қалғаны дұрыс. Ал сенімді балалар тобының тапсырмасын тексереміз. Түйін не деп шақырамыз? Шөлімді
қандыра ғой дейді. Дұрыс орнатқан ба? Және біз нені жылқыны қалай шақырамыз? Құрау. Кербестім, қайдасың дейді. Дұрыс па балдар? Ал одан кейін бізде ненің суреті тұр? Ненің суреті тұр? Лақты, лақты не деп шақырамыз біз балдар? Тентек болма. Дұрыс па екен балдар? Ал одан кейін бізде ненің суреті? Сиырды не деп шақырамыз? Әукім, мүйізін ай дейді. Дұрыс па балдар тапсырмалары? Дұрыс екен, отыра барыңыз. Әр топқа 2 балдан тапсырмаларын бағалау парақшаларына орындауға жазуға болады екен. Ал бүгін келесі топ қай топтайын? Ақылды балалар тобының тапсырмалары дайын екен. Бірінші оқимыз. Дәптерім дәптерақ еді, жоғалтқан қабдерақ еді, қажетке көп жарап еді, әлі де көп жері ақ еді. Бұл жерде дәптер ақ еді дегенде ақ деген дефиспен жазылып тұрған одағай шылау одағайы. Шылау болып тұр, Шылаудың алдына біз не болады деген едік біз? Дефис. Ал одан кейін сіздің есім қай жерде кездесіп тұр бізде? Әлі де көп жері ақ еді деген сөйлемде ақ деген сөз бізде сын есім болып тұр екен. Тапсырмалар дұрыс па балдар? Дұрыс екен, отыра қойыңыз. Бізде көңілді балалар тобының тапсырмалары дайын болып оқи қоямыз. Жабынай айта қой. Керемет елбасымен кездесеміз. Бәрекелді аға, мұныңыз жақсы ақыл. Болдым. Қап қарағым-ай, білмейді екенсің ғой. Әттеген-ай, ағылшынша еркін сөйлесем. Тапсырма дұрыс орындалған ба балдар? Көңілді балалар тобынікі. Тапсырмалары дұрыс, отыра қой. Өз бағалау парақшаларына балдарыңыз қосып жазып қоя қойыңдар. Ал жазып болған болса, бірлесіп жұптық жұмыс орындаймыз, балдар, Ал жұптық жұмысқа дайынбыз ба балдар? Мен Дамир. Бірлесіп орындаймыз. Белгілер тапсырманы егер көрсете қоямыз. Дұрыс болған жауапқа 1 балдан қосылады, Қосында бойсын де. Дайын болсақ тезірек жауабын айта қоямыз. Шақыру. Одағай, алақай, көңіл-күй одағайы дейді, дұрыс па? Дұрыс екен, Көй, шақыру одағайы дейді, дұрыс па балдар? Дұрыс па? Көй, шақыру одағайы. Тәйт, шақыру одағайы дейді, дұрыс па балдар? Тәйт деген. Тәйт, шақыру одағайы, дұрыс па? Қандай одағай? Тәйт деген қандай одағай? Жекірім одағай екен. Пақ деген ше? Жекірі одағай дейді, пақ деген. Дұрыс па? Пақ деген бізде қандай одағай? Көңіл күй одағай екен. Ал дайын болдық па? Мен Аружан айта қойдым. Алақай, көңіл күй одағайы. Жекіру одағайы. Шақыру одағайы. Тәй, жекіру одағайы. Пақ, көңіл күй одағайы. Жарайсың. Ал бізде тыңдай екен. Қуаныш айта қойдым. Көңіл күй алақай. Шақыру одағай. Шақыру одағай. Тай, жекіру одағай. Пақ, көңіл күй одағай. Бізде мына жерде деген шақыру одағай ма балдар? Деген қатесін тексеріп өтейікші.
Шақыру ма? Жа дегеніміз? Қандай одағай балдар? Жа дегеніміз? Жекіру қаш шақыру депті. Дұрыс па балдар? Дұрыс емес. Қатесі бар екен, және кө дегеніміз шақыру, тай дегеніміз, жекіру дейді, пақ дегеніміз көңілдей одағайы дейді. Дұрыс па? Дұрыс екен. Балдарыңды бір балдан қосып белгілеп қойыңдар. Ал балдар, үй тапсырмасына 45-ші және 46-ші жаттығуларды белгілеп қоямыз. Тапсырма түсінікті болды ма балдар? Бүгінгі одағай сөз түсінікті болды ма? Ал жарайсыңдар. Түсінікті болса үй тапсырмасына 45-ші және 46-ші жаттығуды орындар.